Кеше көтерілгендер Шымкент қаласында көктайғақтың кесірінен бірнеше жол апаты орын алды. Осындай жол-көлік оқиғасының бірі таңғы сағат 9-лар шамасында Дулати көшесінің бойында Төреқұлов көшесімен қиылысына жақын жерде орын алды. Мұнда Toyota Camry 40 және Kia автокөліктері соғысып қалған. Екі автокөлік те бір бағытта Дулати көшесінің бойымен 90 көшесіне қарай кетіп бара жатқанда көліктерінің бірі тайып кетіп, екіншісін соқты. Ал арада жарты сағаттай уақыт өткен соң осы маңында тағы бір жол апаты орын алды. Бұл жолы үш автокөлік Opel Vectra, Nissan және Toyota Camry көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, Toyota және Nissan көліктері Сұңқар медициналық орталығының маңында жолдың шетінде тұрған. Opel көлігі жоғары жылдамдықпен Төреқұлов көшесінің бойымен келе жатып, Дулати көшесінің қиылысынан өтіпті. Әйелінде келген ғой больницаға. Мына екеуі соғысып тұрған, мына екі машина. Мына Nissan жерде тұрған. Короче, Opel ұрды мына Nissan. Nissan ұшып кетті, мынаны ұрған ғой. Абырой болғанда екі оқиғадан да адамдардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Ең қатты бүлінгені Opel көлігі. Қазіргі кезде қай жүргізушінің әрекеті кінәлі екенін полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Вы заходите. Кеш сағат 8-дер шамасында төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына 16-шы шағын ауданының тұрғыны хабарласады. Бұл азаматшаның айтуынша, осындағы 5 қабатты үйдегі пәтерлерінің бірінде тұратын әйел бірнеше күннен бері хабарласпапты. Туысқанның пәтерінің есігі тарс жабық. Оқиға орнына келген құтқарушылар бірнеше минуттың ішінде есікті бұзып ашып, полиция қызметкерлерімен бірге ішке кірді. Өкінішке орай, 53 жастағы әйел қайтыс болған екен. Анық болғаны, ол қатерлі ісік ауруымен ауырады. Қазір осы мәселені еңбекші полиция бөлімінің қызметкерлері тексеріп жатыр. Ал түн ортасында құтқарушыларға тағы бір суыт хабар 17-ші шағын ауданнан түседі. 30 жастағы азаматтың айтуынша пәтерінің есігі жабылып қалыпты. Ал асханасында газ плитасы қосулы тұр екен. Оқиға орнына тез арада құтқарушылар, полиция қызметкерлері және газ саласының мамандары жетті. Сөйтіп бірнеше минуттың ішінде есікті бұзып ашып ішке кірген тәртіп сақшылары пәтердің ішінде адамдар жүргенін көреді. Сонда анық болғаны, жас жігіт отбасымен ұрсысып қалған. Соның салдарынан бұл азаматты ата-анасы көшеге шығарып жіберген екен. Ал бұл жігіт осындай әдіспен ішке кірмек болыпты. Құтқарушылар жалған хабар бойынша хаттама түзді. Енді құтқарушылардан көмек сұраған жігіт айыппұл төлеуі әбден мүмкін. Көші-қон полициясы басқармасының қызметкерлері заңсыз келімсектерді анықтауды жалғастыруда. Таяуда таңғы сағат 5-тер шамасында тәртіп сақшылары Автонұр базарының кіреберісін тексерді. Себебі олардың айтуынша, дәл осы уақытта келімсектер жұмыс орнына жиналатын көрінеді. 2 сағаттың ішінде 10-ға жуық Қырғызстан мен Өзбекстан азаматы анықталды. Не жұмыс істеп отырсыз? Пекарня десеңіз. Пекарня нан жабасыңдар ма? Айлыққа ма? Қырғызстаннан. Қырғызстаннан? Не істейсің бұл жақта? Базар. Базар жұмыс істейсің бе? Әдеттегідей бұл келімсектердің ешқайсысының өзінде құжаты жоқ. Сондықтан олар көші-қон полициясы басқармасына жеткізілді. Енді өздерінде тиісті құжаттар жоқ екені анық болса, Қазақстаннан тысқары шығарылуы мүмкін. Бұған қоса жаңа заңға сәйкес елімізге 5 жылға дейін ешқандай келуіне рұқсат жоқ.